Талдықорғандық жас өнертапқыштар ыдырамай 100 жыл бойы жататын пластикалық бөтелкелерді жинаудың тың тәсілін ойлап тапты. Табиғатты таза күйінде сақтау үшін олар арнайы автомат құрастырған. Оған сусын құтыларын салса, төменгі жағынан үй жануарларының азығы түседі. Осылайша әрбір адам өз тұратын қаланы тұрмыстық қалдықтардан тазартуға үлес қосып және ит пен мысықтарды тамақтандыра алады. Владимир Ким мен Виктор Кахна есімді оқушылар аппаратты жасауға 2 ай уақытын жұмсаған. Құрылғы нейронды желі арқылы бөтелкелердің түр-түсін анықтайды, содан сәйкес сұрыптайды. Мәселен, темір шыны ыдыстар салынған жағдайда оны қоқыс шелегіне лақтырып тастайды. Аппарат оснащен специальными датчиками. Аппарат белгі беретін арнайы құрылғылармен жабдықталған. Құты жиналатын орын толған кезде қызмет көрсететін команда мүшелерінің телефонына SMS хат келеді. Соған сәйкес жұмысшылар автомат үшін босатып жиналған бөтелкелерді өңдеуге жібереді.